Креативтік шығармашылықты дамыту мәселелері. Облыстың мәдениет мекемелері қызметкерлерінің басын қосқан семинар-кеңес осылай аталды. Шымкенттегі Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде өткен жиында алдағы тойланатын жеңістің 70 жылдығы, Қазақ хандығының 550 жылдығы және Қазақстан Халықтар Ассамблеясының жылдық шараларын қалай ұйымдастыру керек деген сауалға тоқталды. Өнер халықтыкі, оны тудыратын да халық. Талай таланттың ауылдан шыққанын ескерсек, бұлақтың көзін ашу біздің мақсат дейді мәдениет қызметкерлері. Ал ұлттық болмысымызды қалыптастырып, оны одан әрмен дамытуда тілдің атқарар рөлі айқын. Жиында тіл жанашырлары да сөз алып, ой түйді. Әлемнің ең күшті текетіресі жаһандану. Ол ұлттық сананы жою, ол ұлттық тілді жою. Бүгінгі деректерге сүйенсек, 6000 тілдің ішінде 400-ін ғана аман қалу ғана мүмкіндігі бар екен. Осы жағдайды ескере отырып, қазір біздің мәдени тынығу мекемелерінің қызметкерлері барлығы өзіміздің ұлттық тіліміз, ұлттық мәдениетіміз туралы үлкен іс-шараларды жүргізу кезек күттірмес міндет. Мәдени іс-шараның жақсы өтуіне атсалысатын сахнаның арғы жағында көпшілікке көрінбейтін бір адам бар. Ол режиссер. Тұтас бір шараның тұтқасын ұстаушы да жетекшілік етуші де сол. Шығарманың сырын ұғып, сахналық шешімін табатын мамандық иелері кейде ескі сүрлеуден шыға алмай жатады. Оның сыры неде? Кемшіліктер де бар, артықшылықтарымыз да бар. Оны мойындау қажет. Сондықтан мысалы, іс-шараларымыздың ұйымдастыру барысында жіберіліп жататын кемшіліктерімізді дәл бүгінгі семинарымызда жаңағыдай соны жөндеуге, соны болдырмауға тырысатын жаңашыл шығармашылық жұмыстардың сондай бір жинағы десек те болады. Ауылдағы мәдениет үйлерінде, ауылдағы клубтарда бізде мамандықтар жетіспейді. Яғни сол мамандар өз ісін жоғары деңгейде өткізуге талпынады. Талпынғанмен жаңағы мамандық бәрібір теориялық білім қажет. Алда елімізді мерейлі мерекелі, берекелі күндер күтіп тұр. Бұл ретте мәдениет қызметкерлеріне үздіксіз ізденіс пен тағылымды тәжірибе ауадай қажет. Гүлсанат Қалмырзағызы, Ұлан Рүстемов, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.